Ұлттық қордың жыл сайынғы инвестициялық табысының тең жартысын арнайы шотқа аударып отыру арқылы миллиардтаған долларды жоғалтуға болады. Теңгеномика сарапшылары осылай топшылайды. Шілдедегі дерекке сүйенсек, қорда 53,3 миллиард доллар жатыр. Бұл былтырғыдан 3,16% аз. 22 жылда оның кірістілігі 3,122% ғана құраған. Сарапшылар 2021 жылда есептемегенде табыстың тең жартысы 1 триллион теңге шамасында дейді. Әрі валютаның құбылуы көрсеткіштің тұрақсыздығына алып келеді. Ал президенттің баспасөз қызметі жыл сайын елде 400 мың нәресте дүниеге келетінін хабарлады. Олар 18-ге толғанша шоттарына жыл сайын 74 мың теңге түсу керек. Кәмелеттік жасқа толған азаматқа нақты қанша теңге бұйыратынын дөп басу қиын, бірақ қаржы сарапшысы Андрей Чеботарев ұлттық қорға қазіргідей иек арта алмайтынымызды айтады. Бюджет шығыны көбейіп жатыр. Бұл өз кезегінде бизнеске күш салуы мүмкін, дейді сарапшы. Еске салайын, жоба 2024 жылдың 1 қаңтарынан бастап жүзеге асады. Елде әлеуметтік маңызы бар тауарлар тізімі өзгеруі мүмкін. Ауыл шаруашылығы министрлігі дайындаған ұсыныс көпшілік талқылауына жіберілген. Тізімде 1-ші сұрыптағы ұн, нан, макарон өнімдері, жарма, көкөністер, қант, сұйық май сияқты 19 азық түрі бар. Жаңа өзгеріске сай ЦБ санатындағы тауық жұмыртқасы салмағы жеңіл өнімге алмастырылады. Себебі С2 санатындағы жұмыртқа баға жағынан арзанырақ шығады екен. Мамандар қос санаттағы жұмыртқаның салмағы болмаса, сапа жағынан айырмашылығы жоқ дейді. Еске салайын, құжат 9 қыркүйекке дейін қоғамдық талқылауда болады. Бір жылда жұмыртқа бағасы 7%-ке өскен, жергілікті құс өсірушілер ішкі нарықты 97%-ке қамтып отыр. Экспортта екесе артқан, яғни өндіріс қарқынды. Сұраныста артып жатыр. Былтырдан бері елде 3,5%-ке көп, яғни 2,14 миллиард жұмыртқа сатылды. Ендеше өңірлердегі жұмыртқа бағасына шолу жасайық. Қарағандыда 10 дана жұмыртқа 287 теңге. Өскемендегі баға 331 теңге. Ақтаудан өнімді 397 теңгеге табуға болады. Қызылорда мен Алматыда 460 теңгеден сатылып жатыр. Елордадан өнімді 488 теңгеге аласыз. Елде 4000-нан аса туристік агенттік тіркелген, бірақ олардың 30%-тен астамы лайықты жұмыс істемейді. Оған көз жеткізу үшін саланы бақылауға алу маңызды. Тәжірибелі мамандар осылай дабыл қағып отыр. Туристік компания жетекшісі Айгүл Тажинаның сөзінше, пандемияда екінің бірі үйде отырып тур сатумен айналысып кеткен. Себебі бұрынғыдай лицензия берілмейді. Салдарынан жеке кәсіпкер ретінде тіркеліп алып, алаяқтық жасап жүргендері де бар. Турларды брондап алып, жеме-жемге келгенде ақша да жоқ, саяхатта жоқ боп шығады. Айгүл Тажина бұған айналымдағы миллиардтарға қызығушылық та себеп болуы мүмкін, дейді. Ақиқатында бұл миллиондар табыс емес, айналымдағы ақша, яғни туристік агенттіктер оны операторларға жөнелтеді. Қазір елде 9 ірі туристік оператор жұмыс істеп жатыр. Сол 4000 агенттің 600-700-і біздің қауымдастыққа мүше. Олар заңды түрде жұмыс істеп отыр. Біз үкіметтен мораторийді алып тастауды сұраймыз. Мемлекеттік деңгейде бақылау болмаса, салада адал бәсекелестік жойылып барады. Мәселе бұл ғана емес. Туристік операторлар банкрот болса, азаматтар турсыз қалады. Оны өтейтіндей сақтандыру қызметі де қарастырылмаған, банк кепілдігі де жоқ. Менің айтарым осы, экономикамыз қуатты, күндеріңіз шуақты болсын.